Заңсыз иемденілген активтерді ұрланған дейікші. Қайтару жөніндегі комиссия мемлекет кірісіне тағы да 235 миллиард теңге өндірмек. Оның 230 миллиарды ақшалай түрде қаржы министрлігінің шотына аударылады. Ал қалған сомаға пара-пар жер телімдері, жер қойнауын пайдаланушы кәсіпорындардың акциялары мен Алматыдағы әкімшілік ғимарат мемлекет меншігіне өтеді. Негізі, жыл басынан бері премьер Бектенов төрағалық ететін осы комиссия құны 325 миллиард теңгеден астам активтерді қайтарған. Оның ішінде ақшалай қаражатпен бірге 13 мың гектар жер, тарихи мәдени мұра заттары, қымбат зергерлік бұйымдар бар. Ода қалай активтерді табады? Ол шетелдің ақпараттары, біздің ақпараттары, құқық органдарының ақпараттары, жай азаматтардың бұқаралық ақпараттары болады. Мысалы, содардан алып келген нәрселер, олар өздері мынандай күдік болса, сол күдікті тексеріп, әртүрлі бізге комиссия дегенге жібереді. Комиссия қолдайсыздар, бәрдерді өзінің пікірін айтып, мысалы кейде өтірік активтерді біреу беріп қоймақшы болады, олигархтардың, иә, керек жоқ активтерді өзі құтылатын керек келетін активтер болады ондай нәрсе. Жоқ, ондай өтпейді. Мұнан ішінде профессионалдар отыр, білініп отыр, финансистер де бар, бәрі де бар. Заңсыз иемденілген активтерді қайтарудың енді бір жолы қаражатты ел экономикасына қайта инвестициялау. Заңсыз иемденілген активтерді мемлекетке қайтару туралы заңда солай жазылған. Осы тетік бойынша жалпы құны 28 миллиард теңге болатын инвестициялық және әлеуметтік жобаларды іске асыру туралы келісімдер жасалмақ. Еуропада да 5-10 жыл ғой, сен қылмыс іске қозғаған, соң кейін артымен айтады ғой, исковой давность кетіп қалады. А бізде 15 жыл, сен жауапкершілікке қылмыс жағына тарта алмайсың ананы. Бірақ бүкіл дүние жүзінде осылай, сен мына дәлелдей алмасаң, қайда мына мүлікті алдың, ақшаны алдың, нелерді алдың, оны мемлекеттер Еуропада тартып алады, Америкада тартып алады, басқа мемлекеттер, даму мемлекеттер тартып алады. Біз де сол принципті мына заңның ішіне кіргіздік.